Талай жылдан бері дауыстары жауаптыларға жетпей жүрген бұл елдің малдарын жайырға жері жоқ. Сөздерінше ауыл халқы түгелімен іштен шыққан пысықайдың тозағына түскен. Барлығымыз бір шаруашылық болайық деп ұсыныс тастаған ауыл азаматы осыдан 10 жыл бұрын тұрғындардан қол жинап алған. Тіпті құжатқа баяғыда бақилық болғандардан да қол қойдырып алыпты. Құрылған кезде ауыл толық қатамалы толтырылған. Жайылым жерді ортақ деп біз келісіп берілген, қаттамал тосылған. Бірақ Тінәлиев Садуақас барлық заңды бұрап отырып, өзінің ағайын туысқандарын кіргізген жаңа Қызыл Сеңгір екіге. Ешқандай біздің ауылда тұрмайтын жер үлесі жоқ адамдарды. Жер үлесі жоқ адамдарды біздің ауылда тұрады деп келтірген. Осылайша жылдар бойы елдің пайдасына жарап келген жер аяқ асты бір адамның меншігіне айналып шыққан. Қызыл сеңгірліктер ауылдың малын жапандағы жайылымға айдап жүр. Бірақ алақандай жер тақырға айналған. Бүгін жейді мінер ада болады, ертең былай жылжу керек, жер жоқ. Одан кейін мен бағам, сен бақтап айқай болады. Кішкентай оны жасыратыным жоқ. Жерім бар, мінерге жайылсам, мысалы үшін емін еркін малдар болып, бір көлігі бір жерді айналып жей бермейді ғой, ол аяқпен кетеді ғой деп. Қызыл сеңгір халқының көзінен бұлбұл ұшқан жайылымда бүгінде егіс алқабы жайқалып тұр. Жылдар бойы қақпаған есігі қалмаған ел тіпті облыстық сотқа да жүгінген. Бірақ ол жақтан үнемі бір жауап келеді екен. Осыған дейін сағызша созылған іске жауаптар біз барғанда нүктесін қоятындарын жеткізді. Ол кісілердің тарапына үш айға жағы нұсқама берілген, жағы аталған жер телімінің санатын, тәлім жер санатына ауыстыру жөнінде нұсқама берген. Ол бойынша ол орындалмауына байланысты Қызыл Сеңгір жауапкершіліктегі серіктестігінің директоріне хабарлама берілді. Ол жерді аудандық арнайы жер қорына қайтару жөнінде қазіргі таңда инспекция тарапынан, басқарма тарапынан сотқа талап қойып, Ордабасы ауданының арна жер қорына қайтару жұмыстарын жүргізу үстінде қазір. Мал жайғара жер таппай жүрген ел әйтеуір жайылымға қол жеткізуі мүмкін. Бидай егілген 119 гектар аумақтың тағдыры қазір сотта қаралып жатыр. Назерке Күбасова, Амантай Әуелбеков, Нұргелді Сәдуақасов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.